Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Қазақ Про арнасы. Бүгін бізде, достар, короче, 100 күндік ойын ойнайтын боламыз. Короче, біз осы неде мирді, яғни біз, короче, дракон өлтіруіміз керек. Короче, 100 күн выживать ететін боламыз. Яғни, ё-моё, сапар жасайтын боламыз. Смело лайктарыңызды басып және каналға тіркеліңіздер. Және Ерсұлтан. Ассалаумағалейкум, қалай қалайсыздар? Короче, достар, осы видеоға бір 30 лайк басып жіберсеңіздер, достар, біз осының екінші бөлімін қызық қылып түсіретін боламыз. Ал егер 30 лайкқа жетпесе, нормально түсіре береміз. Давайте біз видео, біз қазір выживаниемізді жалғастырамыз. Давайте видео. Короче, достар, біз выживание өштік. Короче, выживать ететін боламыз. Так что смело тіркеліңіздер. Короче, осы жерден шықтық уже. Майнкрафтты ұмытқансың, прикинь. И жерді асып. Осындай видеосını көп. Иә, осындай видеолар көп шықсын десеңіздер, тіркеліңіздер. Және Roblox видеолар шығып тұрады жақында. Опа, мына қазып жатырық, прикинь, ағаш қаздық. Қазір мына инвентарды ашамыз. Эндермен қаяқтан шықты? Я тип. Мә, өліп қалдым мен, жынды. Қазір құтқарамын, брат. Өліп қалдым қазір. Ойбай, қатып жатыр. Эндермен. Эндермен. Бір екі, бір екі. Ойбай, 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 ойбай. Эндермен, қаяқтасың? Ойбай, басым айналып кетті несі. Мына ағаштардың арасына кіріп кетейін. Ағаштардың арасына кіріп кетсең, тиіспейді ол. Ойбай, ойбай. Мынау маған келіп отыр, прикинь. Ой. Е, мына иш. Шыныма. Ой, Қашып, ой, жап. Өлтіреді. Ой. Е, ана мынандай қылып шығады ғой. Қаяқтасың, эндермен? Бері шық. Қорқып кеттің ма? Қорықпа. Е, қой, жүр, барып кет, қой, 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 кет. Эндермен артынан жүрмеші, пожалуйста, эндермен. Прикинь, ағаш. Харам ғой эндермен. Қара, эндермен. Қара өзіңе. Машина просто. Мынаны істейміз. Верстак жасаймыз. Палка жасайықшы, достар. Палка. Палка жасаймыз. Екеуміз екеуі шықсын. Мә. Мә. Ей, мә. Менде бар, бар. Ал, мә, ана болмады ма? Екі бес жасағанбыз. Стрела жасайтын едік, иә? Жоқ, құрсын. Палка жасайық. И қылыш жасайық, иә? Мына қаяққа қоятынымызды ұмытып қалдық қой біз. Мына палканы айт деп тұрсын, мынау былай тұрсын, мынау былай тұрсын. Всё, бізге үш главный зат керек. О, прикинь, уже шахта тауып алдық, достар. Шахта тауып алдық. Тастар жинап алып. Е, тастар жинап тастайық сразу. Угол шықса, кайф болады қазір. Просто жарық керек, достар, ей. А, шет жағынан мындай шықты, типа. Опа, опа, 4 минут болды, достар, смело тіркеліңдер. Төменде подписаться деген қызыл кнопканы бычық етіп басыңыздар, достар. Сол кезде видеоны, ана колокольчик бар ғой, достар, колокольчикті все қойып қойыңдар, сол кезде видео сіздерге сразу келеді, достар, сол кезде бірінші болып көресіздер видеоны. Достар, комментарийлеріңізді мен көп оқимын, достар, комментарийні көп оқимын. Көбінесе. Тағы бір қой тауып аламын. Е, ма, үшінші қой тауып алдым, брат. Мен мынау қой таба берді ғой. Берсей ме онда просто тамақ жейін де. Осы қаның етін жемейміз біз. Ойын әшейін. Үй? Я етім екі. Кет бір. Мен қойдың еті бар, мен халал зат десін. Короче, теңізге шығып кетуге болады, достар. Дима? Дима, жақсы жер таптым, прикинь. Мынаны өлтіресің. Е, мына үй соққа. А? Үй соққа әдемі өтеді не қой? Үй соққанға әдемі екен. Содан үй соғамыз болып шыққан деп басқа қағып. Кішкене ойлап көреміз ғой. Қарным ашып мен пісіп жей берейін, иә. Мә, мынау не істеп жатыр? Мә, ана әдемі екен. Не, пустой. Жазға үй соғамыз. А? Ема құмдар алып екен. Жазға үй соғамыз ба деймін. Терезеге керек болады? Құмдар, иә, терезе керек деймін. Қазір айтайын. Опа дейміз, да? Жоқ, мына палканы бітеміз, палканы бітеміз, да? Балта жасаймыз. Қылыш жасаймыз. Ой. Қылыш жасаймыз да, нәтижеден булыжник. Булыжникті аламыз. Былай жасаймыз. И не керек бізге? Кирка керек. Бізге и не керек? Төрт палка. Сосын не керек еді, достар? Қылыш бәрін жасадың, ә? Енді бізге мынау керек. Всё. Сындырамыз. Мынау. Сосын мынаны. Сөйтіп сандық шықты дейсің астынан. Ё-моё, Майнкрафтты кәдімгідей ұмытып қалыппын ғой, ё-моё. Көп болды ойнамағалы дейсің. Е, көп болды, достар. Ұмытып қалдым өзі. Бала кезде ойнаушы едік қой, есіңде ма? Кішкентай кезімізде Майнкрафт шығушы еді, тегін ойнаушы едік қой бұрын. Планшетке жазып алып ойнайтынбыз, достар. Ем құйып тұрып сер. Плеймаркетте қазір не ғой, достар? Платный, достар. Ақшаға. Біз Гуглдан жазып аламыз деймін ғой. Ё-моё. Е, ауыл тауып алсақ, прикинь, ә? Мынандай Ауыл ағаш. тауып керек. Мынау Е, бір басқа ағаштар жасап отказ кіріп қояды ғой осы жақта. Қиын керек емес, достар, бізге уже главный заттар мынау. И мынау, и мынау, и мынау. Всё, осы заттар бізге главный. Тұрамыз да, біз ауыл табу керек бізге. Мен алып кетіп қалыпсың сен деген. Мына ағаштарды қазып көрейікші, достар, бізге керек болатын шығар, ә? Деп пісіріп жейікші тамақты. Кеш болмай тұрғанда, достар, бізге. Кеш батып отыр, брат. Е, кеш батып отыр, чё-то. Кеш батып отыр, достар. Бізге ағаш жасау керек еді. Достар, Ерсұлтан дауысын ашып қойдым. Қазір тамақты пісіреміз, достар. Онда жоқ, берсейші маған. Енді найтке жатып алайын, достар. Біздің ең күшті үйіміз десей. Ә, бірақ біреуін же, саған біреуін. Мә. Мынаны екеу. Учитті енді найтты дамыта берейік әзірге. О, мобтар шығып бастап отыр, достар, өзі. Аның нелерін алмай ақ қой, заттарды. Тұра берсін. Қазір өліп қалғанда су сақтап тірілеміз. О, мобтар мені көріп қалды, достар. Айбай, крипер келеді. Жарқырай, ойбай, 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 қатып отыр, достар. Ай, телефон қатып кетті, бля. Ей, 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 жай. Крипер өлтірейін деп жатсам, телефон. Анау е, сен қаяққа кетіп қалдың? О, скил. Е! Ойбай, қаш. Ойбай. Үлкен үңгір тауып алдым, прикинь. Кесе бер. Е-май. Аттың терісін алып аламын. Кел, ол келе жатыр ғой. Shift-пен жүрейікші. Заттарымды алмай ақ қойдым. Опа дейміз де, криперді жарғызып жібереміз. Тупой. Кеттік сол жаққа, достар. Сол жаққа барып келейік, достар. Ай, крипер тура алдыма шықты. Давай түсеміз а? Не істейміз? Түсейік пе, достар? Өлдім. Опа. О, хорош. Мә, өзім өліп қалдым, прикинь. Қатып, қатып. Достар, неден, достар? Комментарий жазыңдаршы. Өзімне де тыңдап саламын, тез тез. Бізге просто бізге жайлап түсейікші, достар. Өліп қалмай. Ай. Мен бәрі өліп жатты. Онда соңғы сөзіңді қойсай. Телефон қатып жатыр. Ё, бірақ қалады ғой. Ема. Ема, телефон. Түнге қарай ойнап біле ана екен. Давай онда. Давайте, достар, қоса болыңыздар. Аман сау, давайте. Ойбай, паук келе жатыр.